Бүгін ел тұрғындары қазақ және шетелдік қаламгерлердің сирек туындыларымен танысуға мүмкіндік алды. Ұлттық академиялық кітапхана жұма ғашық есіп күнін жариялап, көне жазбалар мен кітаптарды оқырмандар назарына паш етті. Кітап тарих, кітап қазына атты көрмеден бамбук тақтайшаға жазалған ежелгі Қытай қолжазбасын, француз саяхатшысы Жан-Батист Бенуаның үш томдық кітабын, Жібек қолжазбадағы конфуция афоризмдерін көруге болады. Сондай-ақ қазақ жазушысы Хасен Оралтай мен академик Зәки Ахметовтың құжаттар мұрағаты да осы көрмеде. Шара барысында Британ кітапханасы, Хельсин атындағы президенттік кітапхана қорындағы сирек кітаптар мен қолжазбалардың тұсаукесер рәсімі өтті. Айта кетейік, бұл көрме Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай ұйымдастырылған. Кітап оқып өскен ұрпақ өмір бойы өзіне мәңгілік, былай айтқанда өмірінің соңына дейін ең үлкен байлық жинайды. Бүгін мына қазір қарап отырмыз, мына кітаптардың ішінде 13 мың кітап дейді осы бар қорда. Соны кітаптың ішінде қарап отырсақ, Ахмет Байтұрсыновтың кітаптары, мысалы 40 мысалы, ана 1909 жылы шыққан, сонан кейін Мұхтар Әуезовтің Абай жолының алғашқы 42 жылы шыққан нұсқалары, сонан кейін әліп